тегі түрік пен ливандық Омар Сакар есімді ақын Твиттер әлеуметтік желісінде шындыққа бір табан жақын келеді ау деген Иса пайғамбардың бейнесін жариялады. Бұл бейнені голландық фотограф Бас Утервик жасанды интеллекттің көмегімен салған екен. Исаның бұл келбеті аталған әлеуметтік желіде қызу таластар тудырды. Бұл жайында islam.kz порталы шетелдік порталдарға сілтеме жасай отырып мәлім етеді. Омар Сакар өз кезегінде Иса пайғамбардың ақ нәсілді болмаған алға тартып отыр. Тіпті өзінің туыстарына ұқсайтынын да жазыпты. Ал желі қолданушыларының бірі, мен өзім католиктер отбасында өстім, әрі көзі көкшіл, сары шашты Исаны көріп келдім. Бала кезінде мұның төмінде шикілік бар екенін сезсемде, ешқандай себебін байқамадым деп ағынан жарылды. Әлеуметтік желі қолданушыларының көбісі Исаның бұл портреті шындыққа бір табан жақын келетінін жазған. Ал қарсы уәж айтушылардың сөзіне сенсек, кениялық Габриэль Маунды былай жазады: таяу шығыстағы адамдардың барлығы бірдей көрінеді деп айту надандықтың нақ өзі. Аймақта түрлі этникалық өкілдер өмір сүреді. Осы жылдың шілде айында Англиядағы Кендербери шіркеуінің архиепископы Джастин Уэлби мынадай пікір білдірген еді: таяу шығыстан шыққан Иса ақ нәсілді емес. Мұны есте сақтауымыздың маңызы зор. Естеріңізде шығар, Иса пайғамбардың бет-бейнесіне қатысты түрлі материалдар жарық көрген еді. Ал қасиетті Құранда ата аталатын ұлы пайғамбарлардың бірі саналатын Исаның соңғы жылдары бейнесі мен нәсіліне қатысты талас тартыс өршіп барады. Тіпті бұл тақырып нәсілдік жікшілдік тереңдеген ақш секілді елдерде саяси реңк алып түрлі дау-дамайлардың өршуіне түрткі болып жатыр. Адамның кескін келбеті мен түр тұлғасынан бұрын оның артында тастап кеткен мұрасының назардан тыс қалып бара жатқаны қынжылтады. Түрлі азғындық пен арсыздықтың етек алып бара жатқаны пайғамбардың өз өсиетін ұмытып бара жатқанымыздан хабар берсе керек. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.